Бас ақпараттық арна өзімізін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Мендігерей. Армысыздар. Digital Алматы 2024 форум аясында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің кубогы үшін Қазақстанның ең мықты 10 командасы арасында робототехникадан жабық чемпионат басталды. Аймақтардан келген қатысушылар роботтардың инженерлік құрылымдары бойынша ғана емес, шағын технологиялық ұжым ретінде қоғамға пайдалы жобалармен сынға түсті. Үздіктер 4 аталым бойынша анықталады. Байқау басталмай қатысушылар роботтарын баптап дайындықтарын пысықтады. Халықаралық FOSTECH Challenge бағдарламасы бойынша өткізіліп жатқан чемпионаттың биылғы маусымдық тақырыбы өнер және шоу. Яғни командалар және олардың роботтары ойын алаңында пикселдерді жинап олардан мозаика құрайды. Чемпионат осы бағдарламасымен күрделі, дейді қатысушылар. Алдыңғы жылғы маусымда, яғни робот ол конустарды алып, қандай да бір таяқшаларға қою керек болатын, және ол сол бір ғана миссия болатын. Осы жылы бірнеше миссия бар, яғни робот пикселдерді жинап қана қоймай, ойынның 30 секунды қалғанда робот ол таяқшаларға үліну керек. Сонымен ол осы маусымын қиын болып саналады. FOSTECH Challenge бағдарламасы бойынша қазақстандық оқушылар бұған дейін 2 мәрте әлем чемпионаты атағын жеңіп алған болатын. Бүгінгі чемпионатта олар жаңа деңгейде еңсеріп, технологиялық біліктіліктерін шыңдай түседі, дейді ұйымдастырушылар. Қатысушылар роботтардың инженерлік құрылымдарынан бөлек осы бағытта өзгелермен тәжірибе бөлісу жобаларын да ұсынды. Роботтар командалар екі түрлі режимде өнерлерін көрсетті. Бұл автономды және басқарылатын режим. Автономды режимде алғашқы 30 секундта роботтар толығымен өзінің жасанды интеллектін қолданып, осы картиналарды, пикселдерді толығымен өздері жинады. Және кейін басқарылатын режимде командалар арнайы пульттармен роботтарын басқарып, өнерлерін көрсетті. Чемпионаттың жүлде қоры 1 миллион теңге. Жеңімпаздар Ұлыбританияда өтетін робототехникадан ашық чемпионатқа жолдама алады. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, 24 кезе, Алматы. Елордада қар тазалау жұмысы тәулік бойы жүргізіліп жатыр. Сарыарқа ауданының өзінде 300-ге жуық техника жұмылдырылған. 600-ден астам жұмысшы 22 мердігерлік ұйым бар. Жиналған қар арнайы полигонға жөнелтіледі. Бірінші кезекте көлік көп жүретін орталық көше жолдар тазаланады. Көктайғақтың алдын алу үшін тұз аралас құм себетін техника қарастырылған. Бізде қар тазалау жұмыстары екі режимде жүргізілуде. Қазір бірінші режим таңғы смен, бізде сағаттан 6-тан басталып, күндізгі сағат 4-ке дейін жалғасады. Одан ары қарай сағат 4-тен таңғы сағат 4-ке дейін кешкі ауысым жалғасады. Сарыарқа ауданы бойынша қазіргі таңда 700 мың метр куб қар шығарылды аудан бойынша. Жалпы қала бойынша мыңның үстінде арнайы техника бар, 2,5-нан астам жұмыс жасап жатыр. Ақтөбе, Хромтау, Қарабұтақ автомобиль жолының әбден тозығы жеткен, әсіресе қыс мезгілінде жүріп тұру қиын. Боран соқса кептеліс болып жолаушылар жол бойында қалады. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз толықтырады. Жүргізушілерді әбден мезеткен Ақтөбе, Хромтау, Қарабұтақ бағытының шұрық тесік болғанына бірнеше жылға таяды. Қыс мезгілінде енсі жолда қатер көп. Транзиттік жүк көліктері көлденең тұрып, бірнеше шақырымға дейін кептелісте пайда болып жатады. Жолаушылар тіпті далада түнеп қалған кездері жиі болған. Ақтөбе мен Хромтаудың өзінің екі ортада бір 2 сағат, 2,5 сағат жүріп өтеміз үлкен машинамен. Ары кетсе бір 75-80 километр жүр ғой. Негізі тек жолдарда 1 сағат 75-80 километр жүріп өтеміз. Құра айдайтындарын бәрін жалпы осы ғой. Ақтөбеден шыққаннан осы Хромтау, Қарабұтаққа дейін вообще жол жоқ. Жаймен жүреміз. Бұл жол осыдан 18 жыл бұрын салынды. Содан бері күрделі жөндеу көрмеген. Былтыр Ақтөбе мен Хромтау қалалары Хромтау мен Бөгетсай ауылы арасындағы асфальт жабындысына ағымдағы жөндеу жасалғанымен жағдай өзгере қоймады. Көлік нөпірінің көптігінен жамалған түсі қайта бұзылған. Жолды күтіп ұстауға жауапты мекеме өкілдері жыл бойы қадағалап отыруға қаражатымызда тиісті техникамызда жетпейді деп отыр. Қаржыландыру биылдың өзінде миллиард жарым жеткізбей беріліп отыр бізге. Жылдағы қаржы жетіспеушілігі бар. Екібастан техниканың бар жаңа 97 бар техниканың 25-і 100% изношен. Сұрау келген. Ну, оған қарамай сол ремонттап, сонымен күтіп ұстауда норматив бойынша 227 техника керек. Есептейміз, әрине жеткіліксіз. Кейбір жетпеген ішінара арендаға аламыз, бірақ ол да жетіспейді.
Самара-Шымкент халықаралық дәлізінің бұл тұсы 3-ші санатты жолға жатады. Тәулігіне 3000 көлік өтуі тиіс. Алайда қазір 10000-нан астам автомобиль өтеді. Дені ауыр жүк көліктері. Жауапты мекеме өкілдері жолды жөндеуге жобалық сметалық құжаттардың әзірленіп жатқанын жеткізді. Биыл алғашқы 2 бөлігі жаңартылуы тиіс. На 56 километров проект прошел экспертизу. Жолдың 56 шақырымы мемлекеттік сараптамадан өтті. Биыл бұл жобаға кірсеміз. Құны 54 миллиард тенге. Мердігер анықталды. Бағасы 54 миллиард тенге болатын екінші лотта сараптамадан өтті. Ұзындығы 262 шақырым болатын жолдың қалған бөлігін жөндеуге жобалық сметалық құжаттары биыл әзірленуі тиіс. Нәтижесінде бірінші санатты халықаралық стандартқа сай болады. Бірақ құрылыстың аяқталып, толықтай қолданысқа қашан берілетінін мамандар дөп басып айта алмады. Мансұр Схожин, Болатбек Молдағалиев, Айбек Даутов, Ақтөбе облысы, 24 кезет. Оралдық оқушылар бау-бақша көгөніс өсірудің қыр-сырын меңгеріп жүр. Төрт білім ордасының жанынан ашылған жылжайларда жас ботаниктер түрлі зерттеу жүргізеді. Өскелең ұрпақты еңбекке баулу жұмыстары жайлар тесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Көшеде қандай аяз болып, боран соғып тұрса да поликарбонаттан тұрғызылған мына жылжайдың іші әркез жылы. Жап-жасыл болып жайқалған әрбір төпті 8-ші сынып оқушылары өздері үлкен қызығушылықпен суарып, күтіп баптайды. Топырақты қопсыту, арамшөпті жылуда балалардың міндеті. Жуырда оқушылар сәндік гүлдерді өз қолдарымен еккен. Енді осында әр келген сайын өскіндерді көрмекке асығады. Максим Таймиров тіпті осы тақырыпты терең зерттеп, реферат жазғысы келеді. Мен өсімдіктің бұтасын бөліп алып көбейтуді үйрендім. Мәселен, мына қолымдағы қытай раушанын солай өсірдім. Ал мынау ата-аналарымыз біздің жылжайға сыйға тартқан зімбір. Мынау қазтамақ деп аталатын өсімдік. Биология сабақтарының басым бөлігі жылжайда өтеді. Сонда теория мен тәжірибе қабысып, балалар тақырыпты тез түсінеді дейді оқытушылар. Жылжайда сабақ басқаша атмосферада өтеді. Мұнда олар өсімдікті қазып алады, отырғызады, түбін қопыстады, өздерінің ісінен ләззат алады. Басым бөлігі көпқабатты үйлерде тұратын, төрт қабырғаның ортасында өскен балалар ғой, өз еңбектерін мақтан тұтады. Нөмір 16 мектепке қарасты дәл осы жерде ертеректе түрлі керек жарақтарды сақтайтын көне қойма болыпты. Демеушілердің арқасында ғимарат сүріліп, орны тазаланып, жылжай бой көтерген. Биыл жылжайға күн батареялары орнатылып, суару жүйесі жетілдірілмек. Жалпы қазір қалада 4 мектепте жылжай болса, биыл нөмірі 21 мектепте де жылжай салынбақ. Қазір қалған мектептер бізде де жамбасына қаржыландыру, подушковый серверін дейміз, жамбасын қаржыландыру. Онда мектеп өзінің қамқоршылық кеңестерімен бірлесе отырып, мысалы, толық 1000-2000 бар мектептерде 20 миллиондай, 40 миллиондай теңге осы мектепті дамытуға бағытталған өздерінің статьясы бар. Одан мектеп құрал жабдық ала ма, немесе жаңағы осы жылы пайдалануға болады, немесе учаскелер ашуға болады. Осыған байланысты біздер әрине бұл бағыттағы жұмыстарымызды жүргіземіз. Білім беру бөлімі басшылығының айтуынша, экологиялық бағытта жұмыстар мұнымен шектелмейді. Бүгінде 14 білім ордасы экологиялық жобаға тартылған. Халықаралық эксперименталды алма бағының негізін қалаушы белгілі бағбан Қайрат Кәрімовпен келісім жасалып, мектеп ауылдарында жергілікті ауа райына төзімді алма сұрыптары өсірілуде. Орал қаласынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Болат Жарылғасов, 24 кезет. Тармен жалғастырақ Европа елдерінде ауыл шаруашылығы дағдарыс шаруалардың бас көтеруіне алып келді. Әсіресе Бельгияда үкіметке наразы дихандар шеруі тыйылмай тұр. Олар Бельгия мен Нидерланд шекарасын тракторлармен бөгеп жолды жауып тастаған. Себебі биліктен бюрократиялық жүйені жоюды, сондай ақ жалақы көлемін арттырып, импорт бағасын өсіруді талап етіп отыр. Шеру қос ел арасындағы сауда саласын байланысын бұзуы мүмкін деп сарапшылар, тауар тасымалдау ісі де тұралап қалды ма деген қауіп те бар. Чилиде бұрын-соңды болмаған аптап ыстық тіркелді. Оңтүстік Американың 6 аймағында орайына байланысты ескерту жарияланды. Ел астанасы Сантьягода сынап бағанасы 38 градусқа дейін жеткен. Бұл соңғы 100 жылдағы ең жоғарғы рекордты көрсеткіш. Метеорологтар күннің ыстығы алдағы 5 тәулік бойы сақталады дейді. Сол себепті билік тұрғындарды тысқа шықпауға және абай болуға шақырып отыр. Қазір мына ыстықтан бізді қол шатырғана құтқарып тұр. Биліктің қала көшелерінде субырқақ орнатқаны қатты қуантады. Ал Вьетнамды қалың тұман басты, соның салдарынан әуе қатынасына шектеу қойылып, 100-ден астам рейс тоқтатылды. Мамандардың сөзінше, мұндағы ауаның ластануы деңгейі қалыпты көрсеткіштен бірнеше есе асып кеткен. Дәрігерлер тұрғындарға бетперде киюді, сыртта көп жүрмеуді ұсынып отыр. Айта кетейік, Ханой әлем елдерінде ауа сапасы ең нашар
шақар саналады. Елордада инватакси жетіспейт. Бүгінде 2500 адамға небәрі 6 көлік қызмет көрсетеді. Салдарынан мүмкіндігі шектеулі азаматтар ұзын сонар кезек күтуге мәжбір. Бұл туралы Аманат партиясының республикалық қоғамды қабылдау алаңында өткен дөңгелек үстелде айтылды. Тұрғындар гидравликалы көттергіші бар арнай көліктердің аздығына шағымданады. Оның үстіне инватакси тек 9-дан 6-ға дейін жұмыс істейді. Шағымданушылар бұл уақыттың қолайсыздығын айтты. Если после полдесятого... Сағат 9:30-нан кейін хабарлассаң, инватаксидің бәрі бос емес. Себебі көлік аз. Мен электрлі арбамен жүремін. Сол үшін арнайы көтергіші бар, көлікпен ғана қатынай аламын. Ал қарапайым жеңіл көліктерге менің арбам сыймайды. Тисінше олардың қызметін пайдалана алмаймын. Каждый год одна та же проблема. Инватакси тапшылығы жауыр болған тақырып. Біз қыста сыртқа шыға алмаймыз. Қар үйінділері көктайғақ аялдамаға жеткізбейді. Сол үшін арнайы инватакси қызметін ғана пайдаланамыз. Мүмкіндігі шектеулі жандарды таситын пилоттық жоба басталды. Бірақ ол бәріне бірдей жарамды деп айта алмаймын. Мәселен, менің арбам үлкен, оны жүргізушілер көтере алмайды. Отырыста мүмкіндігі шектеулі жандар мәселесі жан-жақты талқыланды. Нәтижесінде партияға шағымын айтып келген азаматтар көлік министрлігі жанындағы жұмыс тобына кіретін болды. Жауаптылардың айтуынша, осы жұмыс тобы мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдау қызметіне қатысты ережелерге түзету әзірлейді. Павлодарда ерекше балалар құмыра жасап үйреніп жүр. Көнеден жеткен қолданбалы өнер бүгінде арт-терапияға айналған. Психологтардың айтуынша, саз балшықпен жұмыс істеу жүйке жүйесін тыныштандырады. Әсіресе аутизмге шалдыққан сал ауруы мен дауна синдромы бар балаларды қоғамға бейімдеу ісінде пайдасы мол. Берем глину и его хорошенько разминаем. То есть мы его разминаем, чтобы она была такая плотненькая. Ақпаян Байтубаеваның қыш құмыра жасайтын жеке студиясы бар. Арнай мектеп-интернат жаннан ашылған үйірмеге ол атана ретінде келген. Өйткені 14 жастағы ұлы осы мектепте оқиды. Білікті маман оқушыларға шеберлік сағатын өткізді. Очень отличное направление для... Бұл ерекше балалар үшін өте жақсы бағыт тереді. Баланың ой өрісін ұсақ моторикасын дамытады. Жеке қабілетін ашады. Тіпті болашақта мамандық таңдауына да ықпал етеді. Екі апта бұрын ашылған үйірме балалар арасында ерекше қызығушылық тудырды. Олар аптасына үш рет келеді. 8-ші сынып оқушы Нейли Неп саздан түрлі бұйымдар жасап үйреніпті. Маған сазбен жұмыс істеу қатты ұнайды. Гүл салатын құмыралар, ойыншықтар жасадым. Кепкеннен кейін әдемілеп бояймын. Сурет салуға да болады. Мен оларды жақындарыма сыйға тартамын. Мектеп жанындағы қыш шеберханасын жабдықтауға ерекше көңіл бөлінді. Қыш дөңгілектермен кең муфельпеші, кептіру шкафы және басқа да құралдар сатып алынды. Педагогтардың айтуынша, балаларды қоғамға бейімдеуде мұндай үйірмелердің әсері мол. Ерекше балалар болғанымен, олардың қабілеттері өте жақсы деп айта аламын. Өйткені ол біздің механикалық емес, және физикалық тұрғыда жақсы дамытады. Қолдарының моторикасының, фантазиясының креативті әзірлеу. Декорация стекезінде өте жақсы жұмыс істейді. Құмыра жасауға ересектер де қызығады. Облыс орталығында осындай бірнеше шеберхана бар. Ерте заманда кеңінен қолданылған қыш ыдысты бүгінде шыны, металл және пластик алмастырды. Ал құмыра жасау өнері арт-терапияға айналды. Қарлығаш Қасиетова, Дәулет Қошқарбаев, Марат Егіліков, 24 кезет, Павлодар. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалықты өзер.